Армысыздар ардактагайын кайырлы күн кадырлы телекөрөрмендер, эфирде Сырласайык бағдарламасы және оның бүгінгі жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбек кызы. Сіздермен тікелей эфирде жүздесіп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Бүгін күн бейсенбі. Ал бейсенбі баршамыз білуімізше, барша мұсылман баласының ерекше қуанышпен қарсалатын ең аяулы, ең жақсы күндердің бірі деп білем. Енді бүгінгі біздің эфирімізде қозғалатын тақырып, тың тақырып емес, бірақ осы күні етегімізді жиып, есімізді жиып, әрбір қазақ анасы өзінің қызының тәрбиесіне аса көңіл бөлу керек болған жағдай үшін осы тақырыпты қозғап отырмыз. Жалпы қыз баласы жайында айтылатын ақыл сөздер де, афоризмдер де өте көп. Қызың жақсы болса, суда жүзген үйректей, қызың жаман болса, ішіңе тиген түйнектей дейді екен. Ал сіз ай ажарлы, гүліңді керімсал, сұлу, қылықты, ибалық қызыңыз бар деп ойлаймыз. Қызыңызбен сырласа аласыз ба? Аяулы қазақ анасы. Міне, біз бүгін осындай тақырыпты қозғаймыз. Ал бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп отырған мәртебелі меймандарымызбен өзімнің қатты жақсы көретін, сыйлайтын, басымды иетін қазақ анасы келіп отыр, қазақ қызы келіп отыр. Мінекей, педагогика, психология ғылымдарының докторы Күләш Оразбекова анамыз. Қош келдіңіз, апа. Аман болыңдар. Және де әнші Гүлшат Такежанова. Қош келдіңіздер. Бүгінгі көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы жаным. Өте жақсы. Өте жақсы. Сіздер шақырған соң тіпті жақсы. Өте жақсы. Енді бүгінгі таңда қазақ қызының бойына тағылмай жатқан мінде жоқ, сын да жоқ, бірақ көпке топырақ шашуға болмайды. Ішінде ибалы, ата дәстүрін білген, ата жолын аттамаған, шешенің тәрбиесін көрген қыздарымызда баршылық. Ақ пен қараны ажырата білетін көкірек көзі ашық болатын болса, кімге де болса көрінетін дүние. Енді әуелі сізді өзіңізден бастайық, апа. Жалпы қазақ қызының болмысы қазіргі таңда қандай болуы керек, алып бара жатқан бағыты қандай, қоғамдағы орны қандай, және мен енді өте еңселі тоғыз түйеге жүк болатын ауыр сұрақтарды бірден қойып жатырмын. Өйткені бізде бір-ақ сағат уақыт бар, осы уақыттың арасына біз қазақ қызының болмысына тән барлық қасиетті айшықтап алсақ деймін. Қыз осы жайында айтып кетсеңіз, апа. Енді көтеріп отырған тақырыптарың өте жақсы. Бүгінгі күннің ең мұрындық болатын тақырыбы, өйткені қыз бала болашақ ана, қыз бала бесікті тербетіп отырып әлемді тербетеді дейді ана болғаннан кейін. Сондықтан оның тәрбиесіне өте үлкен қазақ атамыз мән берген. Сондықтан бүгінгі күні осыған жаңағы көңіл бөліп отырғандарын қуантарлық жайт. Қыз баланы қазақ атамыз қашанда 40 шырақты деп төрге отырғызып, оң жаққа үкі тағып, көз тілден сақтап, шымылдық ішіне отырғызып, жақсы киім кигізіп, ауыр жұмыс істетпей, кәдімгідей ибалы, набатты, әдемі, сұлу, көркем етіп тәрбиелеген ғой. Ал енді қыз баланың бақыты, ол ел бақыты дейді, болашақ ұрпақтың бақыты дейді. Өйткені қыз бала болашақ ана, шаңырақта тыныштық болмаса, ол кішкентай мемлекет, ол яғни үлкен мемлекетке де әсер етеді. Ажырасу бар, ұрыс керіс бар, бірін-бірі соғып өлтіру деген бар. Міне сондықтан қыздың бақытты болуы, ол жаңағы еліміздің болашағы ұрпақтың бақытты болу екен. Міне ата-бабамыздың айтып кеткені. Ал енді осы қызды тәрбиелеудегі сын әсіресе анаға. Ананың ең үлкен міндеті қызды тәрбиелеу. Еліне, жеріне домалағаны сияқты, үлгілі еңліккебек, Қыз-жібек сияқты қыздарды тәрбиелеп, атағын шығарып, үлгететін. Міне, бірақ қазіргі біз тәуелсіздік алып қуанып отырсақтағы, біздің қыздарымыздың тәрбиесі өте төмендік кетті. Ал енді ол неге байланысты? Burun aytayık orta terbiyeleytin, köşede kız bala dürüs söylesip dürüs turmay tursa, oğan ötüp bara жатқан ülkendir kadimgide eskertü aytatın. Hazır onda eskertü ayta almaysın, arbirdige son özüne şap beret, ne olmasa sotqa beret, mınau meni söyttü büyttü dep. Zaman özgürgün sayın adam da özgürdü, adam özgürgüsün onun ortasında ösötün kızben bala da özgürdü. Ал енді қандай өзгеріс? Бұрынғы кезінде ата-анасы қызды болашағаны үшін тәрбиелейтін. Айтайық, кішкентай бөпедеріне қамқорлық жасау, үй жұмысына көмектесу, өзінің бойына жақсы қарау, жаман іс шықпау, міне ең үлкен қазақтың мән бергені қыз баладан жаман іс шықпау екен. Өйткені ол айналасына жек көрінішті көрсетеді екен қызды. Иә. Ал енді ата-бабамыз айтқан ең үлкен қыздың абыройы ол арын сақтау, намысын сақтау, қадір қасиетін сақтау деген. Міне осыған қыз бала берік, мықты болу керек. Ал енді бұны қадағалайтын кім? Мұны қадағалайтын анасы. Ал енді қазір қадағалайтын жалғыз ғана интернет. Сол интернетке жүгінеді, интернеттен сұрайды, ақылды да, басқаны да. Мысалы, мінекей қазір мынау көп бір болайық, қосылайық деген бір хабарлар жүріп атыр ғой. Оның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Айтайық, қыз балалар сол жерде отырған үлгі өнеге болу керек. Қарап отырған ата-аналар соның ішінен анау менің келінім болса екен, мынау менің келінім болса екен деп кәдімгідей еліктеу керек. Ал енді ол жердегі жүргізіп отырған жүргізуші бірімен бірін ұрыстырып қояды. Сөз таластырып қояды, ауыр сөздер айтады, ол балалардың өзі төбелеске дейін барады. Міне осының бәрі неге байланысты? Осының бәрі жаңағы біздің ортамызға, қоғамымызға байланысты. Соны егер қоғам болдырмаса, жауып тастаса, мынау дұрыс емес, жастарды бүлдіріп атыр. Бақытын тауып, өзінің екінші жартысын табудың орнына, бұлар ұрысқақ болып, беттері ашылып, ұрысқақ болып, жаңағы бірін-бірі төбелесіп, бетін жыртып, сөйтіп атыр деген болар еді. Бірақ қоғам соны көріп, кәдімгідей кейбір ата-аналар соған пікір қосады. Ал енді бірде-бір ата-ана міне осылай уақытта ұрысқа жіберіп атырсыңдар. Бұл болашақ келін осындай болса, оны қалай біз аламыз, қалай күтеміз деген ойлар айтылмайды. Біздің қазақтың бір кемшілігі. Біз ешқашан мынау болып атқан жайсыз жағдайды бетке айтамаймыз. Қорқақпыз. Және көңілі қалып қалама, өзіме ауыр сөз айтама дегендей пиғыл қазақтың Абай атамыз айтқандай қанына сіңіп қалған осы күнге дейін бар мінекей. Сондықтан қыз баланың тәрбиесі тағы ауырлап кеткені отбасында шаруаға бұрын ана шешесімен бірге, шешесі сімер болса, қыз да сімер болып шығатын. Шешесі тамақты жақсы пісірсе, қыз да сондай болып шығатын. Ал енді қазіргі кезде үйде повар ұстайды, тамақ пісіретін адам ұстайды, көбі, тіпті жаңағы ақшасы орта зарплата алатындардың өзі ұстайтын болды осы күні, өздері тамақ пісірмейтін, өздері базар аралап кетеді, тіпті таққа отырмаса дағы базар аралағандардың өздері солай тамақ пісіретін адам, кір жуатын адам, баласына қарамайтын болды осы күнгі аналар. Ал енді қыз баланы бесіктен тәрбиелеу керек. Ал енді ол қыз бала анасынан ажырағаннан кейін, басқа біреудің тәрбиесіне түскеннен кейін, міне сол біздің қазіргі қыздарға үлкен жаман әсерін тигізіп отыр. Бәрекелді апа, енді өзіңіз сияқты дуалауыз аналарымыздың айтары көп. Тіпті мына қазақ қыздарына, қазақ аналарына өнеге ретінде сіздерге бір сағат емес, тәулігіне 24 сағат эфир болатын болса, негізі Kız ben ananın arasındağı sıylastık, sığırmet, osa Kazak kızının terbiyesine baylanıştı, ol artık etpeste etep oylayımın. Dürüs aytasız, ötkeni sarılasudun özüne, oy, kosılayıqtın özüne 4 saat beret. 4 saat durustırıp koyat. Al endi mına jerge 4-5 saat köptü kılmaydı. Gülşat hanım, endi siz osu günü қазір әпәдемі болып, endi anamızdың sözüne жаңа kızım sağan aytım, kelinim sen тыңда дейтін әңгіме бар еді ғой, сол сияқты сол қазақтың бір осы мақалының өзін, осы болмыс бітіңізбенен әдемі етіп жеткізіп отырсыз. Жалпы сіз де бір қазақтың маңдай алды жарқырап жүрген, қазақтың көп қыздарына үлгі өнеге болып жүрген азаматшасыз. Сондықтан сіз бүгінгі таңда қыз тәрбиелеп отырсыз. Өзіңіз осы kızınızben aranızdağı ana men kız ретіндегі доссыз ба, сырлассыз ба, сыйлассыз ба, жоқ әлде араларыңызда бір шыққандай да бір не бар ма, жаңа көпір дейміз ба, kızыңызбен тәрбиесі жөнінде қалай сырласасыз, осы жайында айтып кетсеңіз. Жалпы енді жаңа апамызды тыңдап отырып бір сөздеріне келістім, бір сөздеріне келіс алмайды екенмін. Бұл өмір ғой. Өмір болғаннан кейін, жақсысы да, жаманы да болады. Менің ұлым 27-де, қызым 23-ке келеді, кішкентайым 7-ден асты. Сонда ұлыммен көп сырласам, сонда менен сұрайды. Мама жалпы баланы қалай тәрбиелеу керек деп ше. Мысалы, 18 жасымызда қосылдық, мен 19-ында ана атандым. Ол кезде енді жаспыз ғой, 19 деген немне қазір қарап отырсам бала екенбіз ғой деп, бірақ өзімізше бір үлкеннің тірлігін шешуге тырысып, өзімізден кейін бауырларымызды қалаға сүйретіп, соларға бір қолғанат болуға тырыстық. Содан кейін мысалы кішкентайлы болдық, өзімді бір ана сезініп, кәдімгідей бұлай тәрбиелеу керек шығар, бұлай тәрбиелеу, сөйтсем ол бала ол өзімше бір жеке тұлға ғой. Оны үлкен кіші деп бөлуге болмайды екен. Оны мысалы айтқаныңмен тұрғызып, жатқызып, робот сияқты тәрбиелеуге келмейді екен. Себебі осы уақыт өте келе ол жарайды сен кішкентай күнінде айтқаныңды істетесің. Былай істейсің, былай істейсің деп ше. Ал ол өсе келе өзіндік пікір туғызады ғой, өзіндік пікірін айтады. Менің айтқаныма қарсы шығады. Ол өмір. Қазір енді егер телеэкранды көріп отырған аналар, әкелер болса, соның 90% менімен келіседі деп ойлаймын. Әрине мына жерде мен әдемі сөйлеп, мысалы, жоқ, менің балаларым, мысалы, ақ дегенімді алғыс, қара дегенімді қарғыс қылады десем, ол өтірік болады. Ал жеме-жемге келген кезде, балан емес әуелі адам, өзін тәрбиелеу керек екен. Өзіңді тәрбиелеу арқылы сен балаға көрсетесің да. Бала сенің басқан ізің, бала сенің артыңдағы кәдімгідей сенің істеген ісің. Өзіме есеп берем, менің де жасым 50-ге жақындап қалды ғой. Сонда негізі жалпы балаларға айтам ғой, сендерді бір 100% болмаса да 90% жаман тәрбиелемеппін деп. Кісінің алдынан өтпе, біреудің ақысын жеме, өтірік айтпа деп. Ал енді қазіргі жастарға келсек, оларды да түгелімен кінәлауға болмайды. Олар біздің уақытымыздан көрі қазір жұмыс басты. Бай қарасаң, жанталасқан өмір. Біздің уақытымызда кішкене кеңес заманы еді ғой, бір еркіндік бар болатын. Сосын әр адамға жеке-жеке жұмыс берілетін. Ол кезде берілген жұмысты істемесең, әкеңді таңдап кәдімгі жинасқа салатын. Есіңізде ғой. Ал қазір қандай? Жанталасқан өмір. Жұмысты өзің табуың керек, алла өзің ұмтылуың керек. Әр оқу болса да, мысалы, төлем ақысы бар, жүрісің бар, пәтер ақың бар дегендей, қазіргі жастарға да қайта көмек керек та. Бәрі жаман емес. Бәрі сөйлесе келсең, мысалы, бір атырынып тұрған қыздың өзімен 5 минут сөйлесең, жыласы сөйлесең, жылан нінен шығады. Бір месте қарасаң, әй жоқ, мына баланың ішкі жан дүниесі жақсы екен ғой. Мына баламен сөйлесу керек екен ғой, мына баламен сырласу керек екен ғой деп. Мен ұлым мен қызымның арасы 4 жас, кішкене жолдасым қайтқан уақытта, ұлым есбіліп қалған 11 жаста. Соған ішімдегі сырты көп ақтаратымында, және қызым кішкене әкесі қайтқан месте стрессті көбірек алды, өйткені әкесіне жақын қызы болатын. Қара қызымды беркелететін. Қайда барсам да мен өз тағдырымды алам, бірақ мен басқа қайдан алам, өзімнің басымнан өткен дүние ғой. Сол кезде баламмен көбірек сөйлесіпінде қызым кішкене томаға тұйып болған ғой. Өзі де негізі табиғаты сондай, көп сөйлемейтін. Кейін уақыт өте келе ekemizдің ауылы өтпелі кезең болды ғой, переходной дейді. Сол кезде кішкене текетіресіп қалатын уақытымыз болатын. Оны мойындаймын. Сол кезде мен өзімді өзім бастым, тарттым. Баладан емес ол, айып өзімнен. Айтқанымды істетем, сен былай боласың, олай боласың дегенмен, ана майстра версияң сынады ғой, ағашты, кейін ағашты, сол сияқты. Сосын мен оның қайта ыңғайына жығылатын болдым. Оның көңілінен не тұрғанын білгім келетін болды. Ол сырын айту үшін мен өзімнің ішімдегі сырды айтуым керек болды. Ішімдегі жан дүниемдегі болып атқан арпалысты, жалпы мен құрбы-құрдастарыммен қандай қарым-қатынастамын, қай жерде қате кеттім, оның ой пікірін сұраған сайын ол ашыла түсті. Онымда қызымда қазір мысалы ақтақ, қараны қара кей кезде болады, пендешілікке салынып. Мен ана осындай қызға ренжіп келдім десе, мама, тоқта, мына жерде сен артық кеттің. Мынауыңыз дұрыс. Жаңағыда апамыз айтады, бетке айтуға біз қазақ қорқамыз деген сияқты. Жоқ, біз қазақ қашанда астарлап сөйлеген халықпыз ғой. Қай кез келген, мысалы, билердің сөзін қараңыз. Кез келген, мысалы, жаңа қоғам алдындағы сөзінің салмағы бар адамдардың сөзін қарасаңыз, астарлы сөз көп. Қазақтың жалпы қанына сіңгенде. Ана, неге айтады, қызым саған айтам, келінімдің, сен тыңда деп. Оның астары жатыр ғой, үйретіп отырып, намек ескертіп отырамыз, сенді ойыңа тоқы деген. Сондай бетке былшылдата бергеннен де адамның бет ашылып кетеді. Болмайтын жерді айту керек, тарс еткізіп тоқ етерін. Бірақ бір әдемі жерінде әдемі келістіріп. Мен өзіммен келістіріп отырып айтамын. Бәрекелді, ата тұрып, ұл сөйлегеннен без, шеше тұрып, қыз сөйлегеннен без дейді. Әрбір қазақтың бейжай қарай алмайтын тақырыбы, қыз баланың тәрбиесі деген ол тек қана бір отбасының тәрбиесі емес, бүкіл ұлттың тәрбиесі екенін еске алатын болсақ, осы күні қыз бала хақында көп нәрсені айтуға болады. Мынадай бір сөз бар ғой, апа, әйел алдайды, жарың жарылқайды дейді. Жар таңдауда кейде қателесіп жатамыз. Ал жарды қалай таңдаймыз? Жақсы жарды тәрбиелеу үшін оның анасынан тәрбиені алғаны, көргені, көрегенділігі болуы шарт. Сонымен тағы да тақырыпқа ауысайық, қызбен ананың арасындағы сырласу қандай деңгейде болу керек. Кейбір аналарымыз бар. Ой, қойш, ұят емес па? Қызма ана тақырыпты қайтып ашып айтамын. Сіз жаңа әйел баласының тазалығы жайында айтып қалдыңыз. Бойы таза емес анадан, бойы тұрмақ, ойы тұрмақ, бойы таза бала нәресте дүниеге келмейтіні ақиқат. Ол, ұлттың тазалығы оған тікелей байланысты. Сондықтан баласы менен, қызы менен сырласа алмайтын, кішкентайынан ашық айта алмайтын, оның қандай болуы керегі хақында дұрыс сөйлесе алмайтын аналарымызға не ақыл айтасыз? Жалпы сырласуды неден бастау керек? Қандай әңгімеден, қанша жастан қазақ қызына не бастау керек? Енді сұрағың өте жақсы, күрделі. Қызымен сырласа алмайтын ата-аналар менімше жоқ шығар. Өйткені аналардың да жағдайы қиындау, кейде өзінің басында қиындығын айтып, жеңілдетіп қызынан көмек сұрағысы келетін ата-аналар да бар, аналар бар. Бірақ оны тыңдайтын қыздар жоқ. Мен көбіне мынау ата-бабамыздың сөзіне жүгінем. Жаңа өзің қыз таңдау дегенге келдің, мені соған мен... Апатай, алдыңыздан басында иіп тұрып, кешірім сұрап телефон қоңыран қабыла білгерекші, өткен техника ғой. Сосын міндет түрде жалғастырайықшы, өткен сіздің жазбаларыңыз, мен үшін ғана емес, бүкіл қазақ үшін өте құнды. Қайырлы күн, сәлематсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Айта қойыңызшы. Амансыз ба, апа? Сәлеметсіз ба, айта қойыңыз. Мен сұрақ қойын дегенім, мен екі қызым бар. Бәрекелді. Екеуінің мінезі екі түрлі. Үлкен қыздың мінезі маған тартқан, кіші қыздың мінезі әкесіне тартқан, салмақты. Үлкен қызыммен сөйлессек, екеуміз тез ұрсып қаламыз, телефон жаба қоямыз. Соны қалай үлкен қызыммен, кіші қызым сияқты, кіші қызыммен спокойно, көп сөйлесіп, орын-орнымен қоямыз. А енді үлкен қыз мен сияқты елек ойлаған есімі, мама олай емес, былай, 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 былай дейді. Емен сөйлей алмай қаламда, екеуміз ұрсықтаға береміз. Ұрыспаудың амалын жасап көрдіңіз бе, әпеке? Ұрыспаудың амалын жасап көрдіңіз бе өзіңіз? Жігін жатқызып дегендей. Амалын жасап көрдім, бұлай енді не емес. Бірақ мінезі шапта шық дөшін қалай. Бірінші келісімге, бітімге келуге кім қадам басады? Кейде қызым, кейде мен, кейде қызымнан кейін ойланып отырсам, екі күннен кейін ойланып отырсам, қызымдікі дұрыс болып шығады. Көрдіңіз бе? Бәрекелді, жақсы. Біз қазір сіздің сұрағыңызға жауап беруге тырысамыз. Сізге бізбен кері байланысқа түскеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Экран алдынан алыстамаңыз. Енді бұл кіші қыз өзімен бірге тұрам екен. Кіші қызыңыз бірге тұрам өзіңізбен, жоқ бөлек тұрам ауылда. Бізде байланыс үзілді, бірақ нейтірға мен жауап бере берейік. Енді бұғысы ақылды адам болуы керек, өйткені бүкіл телевизорға, елге ұялмай айтып отыр. Мен кейде қызымдікі дұрыс деп ойлаймын деп. Мына баланы сенікі жаман, сенікі дұрыс емес деп әсіресе қыз балаға түйіп айта беру олардың ашуын келтіреді, олардың намысына тиеді. Олар өздерінше әдемімін, кереметпін, білгішпін деп санайды әрқайсысы. Ал енді соған атана жаңағы әсіресе анасы, сен мына жерде бүйтпедің, бізге көмектеспедің, не болмаса келмедің, жағдайды сұрамадың десе, ол қызының өзінің жағдайы қиын болып жұмыста, үйінде берекесі болмай, бәрі ауыртпалығы иығында болса, ол әрине ашушаң болады. Шешесінің айтқан сөзіне ол бірден ашулана кетеді, өйткені шешем менен қал сұраудың орнына, менің жағдайымды сұраудың орнына, маған жаңағыдай олдағы аналарға қосылып, маған кемшілігімді айтып, жүрегімді ауыртып атыр дейді. Мінекей сондықтан мынау сөз деген сүйектен өтеді ғой. Мына әсіресе аналар қызбен сөйлескенде ойланып нәзік сөйлесу керек. Қыздың намысына тимей, қыздың жаңағы кемшілік жағын там адырайтып айтпай, жұмсақтау ғып, мен қыз кезімде бұлай істеуші едім, бізге мынандай ескерту айтушы еді. Ал енді сенің мына жерің жақсы, бірақ былай болса одан да жақсы болар еді дегенде етіп, жұмсақтап айтса, ол құлақ асады. Ал енді қазіргі қыздар анасына қарсы сөз айтатыны, ол телефонды алады да интернетке қарайды. Осы мәселені қалай шешуге болады, не істеуге болады деп. Ал енді интернеттегінің бәрі біздің ата-бабамыз сияқты даналар емес, оның ішінде дұрыс айтатыны да бар, бұрыс айтатығыны да бар. Ал енді дұрыс айтатығыны келсе жақсы, көбіне бұрыс айтатындар сол тәрбиеге кесірін тигізіп отыр. Мінекей сондықтан кіші қызы енді бүгісі басынан қызды кішкене алшақтатып алдыңыз. Сен әкеңе тартқасың, сен тік мінессің, сен сондайсың деп оған баға беріп алды. Қыз соны көкірегінде ойына түйіп алды. Ана кіші қыз маған тартқан, ол сондай жұмсақ, ол ондай. Сондықтан үлкен қыз ойлайды, кіші қыздың кемшілігін ол көреді. Оған кіші қыздың... Бірақ айтпайды. Жоқ, шешесі емес, үлкен қыз оның көп кемшілігін көреді. Бірақ оны шешесі айтпағанға ол ашынады. Менікін көреді, ал енді ана қыз өзіне тартқан көрмейді деп. Сондықтан қызды ешқашан анау әкесіне тартқанға қуану керек қайта. Екеуіңізге екеуі тартып отыр. Біреуіңізге тартып кетсе, екіншіңіз мынау кімге тартқан дер едіңіз. Сондықтан қызыңызды кішкене өзіңізге тартып, жылы жүрегіңізді... Осы арадан жып-жылы әңгімеңізді сәл ғана салқындатып, эфирдегі тағы бір телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік. Қайырлы күн, сәлематсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Мен сізде күләш олпай қалуыңыз қалай. Мен тікелей эфирде сіздерге хабарластым. Менің күләш олпайға деген сұрағым бар. Әрине, біз... мен өзімді ол болғандықтан қыздарды, мысалы өзім мамам 81-ге келді, сол сіздердің заманыңыздағы кісілер ешқандай бұрынғы заманда сырласу деген болмаған мысалы, Kadrlaşacak olur. Kadrlaşır zamanda kızlarla dediğin sırlakta, yine 21. asır bulganlıktan sırının sırlakta, kanday jügitlerini anlakta dediğinde. Al burungu sesle, misal 20. asırda ana dediğin kızlarının sili kılaspağaz. Bırak bunda da şanrası öze jaksı köterip, sonda şanrası jaksı ustap 50-60 yıl birge turgan. Soğan javob berсеңіз. Сұрақ мынадай болды, себебі енді сіздің сөзіңіздің жаны бар әлбетте, бірақ қазақ анасы дана болған ғой негізінде. Ол өзінің қызына тік айта алмайтын әңгімесін жеңешесі арқылы айтып жүреді. Иә, жеңгесі арқылы. Осы жөнінде айтады, неге бұрын анасымен сырласпаған, бірақ керемет сүттей ұйыған отбасының отанасы болатын еді. Қазір баласымен Құдайдың құтты күні сырласып отырса да, жаңа қасиет жоқ деді. Иә, сұрағыңның жаны бар. Өйткені қазіргі аналардың өзі сырласуда не айтарын білмейді, қызына не үйретерін білмейді, өйткені қыз оны тыңдап уақыт бөлмейді. Менің уақытым жоқ, менің анауым бар, менің мынауым бар деп ақыры жаңағы телефоннан ақыл сұрайды. Қазіргі жастар бұрынғы жастарға қарағанда өте өзін ақылды санайды, және олар шын мәнісінде де көп біледі, өйткені мынау теледидардан, компьютерден бұлар неше түрлі нәрсені көреді. Иә, тіпті әуелі бір кішкентай балабақшада мен бір эксперимент жүргізіп, сонда бір қыз маған келіп айтады: «Апашка, я знаю, что такое секс», дейді. Маған қараңызшы. Сосын, а что это такое десем, сказать не могу, показать могу дейді. Маған қараңызшы. Мен ашық кішкентай бала бақшаның қызы. Міне. Ал енді екінші қыз келіп маған: «Мен ешқашан келін болмаймын. Я не буду никогда невестой», дейді. Неге десем айтады: «У меня кольца нет обручального», дейді. «Жүзігім жоқ», дейді. Неге жоқ? «У мамы нет». Ана шешесі күйеуге шықпай туған ғой енді қызды. Содан ол теледидардан, ана қыздардан естиді: «Менің мамам мен ертең свадьбам болғанда маған жүзігін сыйлайды, маған үйтеді, бүйтеді». А мына қыздың шешесінің жүзігі жоқ, бұл байқұс жаңағы мен жүзіксіз күйеуге шыға алмаймын дейді. Сосын мен айттым: «Сен олай уайымдама. Сен күйеуге шығасың, шыққанда қандай шығасың, есейгенде». Мысалы, менің заманымда сондай сақина болған жоқ. Бізге түйенің жүнін байлады дағы, біздің некемізді қиды. Сол жіп үзілгенше жүрді, үзілгеннен кейін қалды. Міне әлі күнге дейін біз соның орнын басқа жаңағы некелік сақинамен баспадық. Саған сақинаны жігітің салат деп. Да, я выйду замуж деп жүгіріп барып топта тұрған балалардың біреуін қолынан ұстап алды әлге. Міне тәрбие, міне бұ да сырласу ғой енді. Міне кішкентай қыздың сырын айтқаны, ал енді үлкен қыздардың сыры, ол тіпті керемет. Олар жаңағы сүйісу қалай, құшақтасу қалай, айтай қарым-қатынас жасау қалай. Ана жігіттің басын айландырып алыңдар дейді қыздарға осы күні. Айтайық, ақшаны өзің төлеп жақсы тәмді тамақтар алып бер. Не болмаса жақсы подаркілер бер. Мынау жаңағы қосылайықтың өзінде тамаға келіп пакетпенен тамақ сыйлайтын бір жаман әдетті шығарып отыр. Міне осының бәріне біздің қыздарымыз үйренеді. Апа, жақсы бәрекелді. Осы күні сіз әр эфирге келген сайын бір керемет дүниеге көзім ашылып отырды. Енді деген ойлап тұрмын, осы күні әлгі неке қияр салтында түйенің жүнінен жүзік салып қалай болады деп. Бізде тағы да бір телефон қоңырау бар екен. Қайырлы күн, сәлематсыз ба? Сәлематсыз бе. Есенсіз бе? Мен айтайын деген, мен үлкен қызым өте нәзік. Менде 4 қызым бар. Үлкен қызым өте нәзік, бұл үлкен. Ал екінші қызым боксқа қатысады. Қазір 10 жаста. Бірақ та нелері мінезі жары ол сияқты болып кеткен. Соны мен уайымдаймын, ертең өскенді қыз қалпына келе ме, әйтпесе осылай ол сияқты болып қала ма деп мен соны уайымдаймын. сонымен қалай оған түсіндіретін, ол қыз екен, мүлдем неткісі келмейді, естігісі келмейді, киінген киімі бәрі уылдық сияқты. Мен соны сұрайын деп отырмын, өзі айтқан. Өзіңіз ол баламен сырласасыз ба, жалпы сырласуға жақсы? Иә, сырласам, екем өте қатты, өз ұялат, нені көйлек тірсеке кигісі келмейді, өзі бокспен айналысқаннан кейін, олдардың арасында жүргеннен кейін, өзі ол деп санайды. Соны психология тұрғыда ойлайын, ертең ол сияқты болып кетем ба деп қатты уайымдаймын. Меніңше уайымдау керек сияқты. Себебі мынау интернет желісінде байқайсыздар ма? Қыз текелер шығып жатыр. Гемафродит деймі? Мен білмейміз, дұрыс кейлер ма? Сондай бірдемелер. Олардың бәрі сол бала күнінде жаңағы, мысалы еркек бала қыздың киімдеріне әуес қойлығына ата-аналар көп мән бермеген жаңағыдай еді. Детское увлечение дейді. Мен сіздің сөзіңіз бөлгім жоқ, жалпы қазір айтып тастайыншы. Жаңа ойланып отырмын, ал енді қыз баланың еркектің киіміне де көп көңіл аударып, жаңағы еркекше жүргеніне қазіргі уақытта біз ескі уақытта айта береміз, ол заман өтіп кетті ғой енді. Қазір біздің жастарымыздың да психологиясы сәл бөлек, оларға түсіндіруіміз де бөлек, оларға айтуымыз да бөлек болу керек-ті. Оны кәдімгідей ол баламен кәдімгідей жұмыс жасау керек. Егер қазір онда енді бір азын-аулақ уақытта ол болмысы қалыптасады. Болмысы қалыптасады. Сондықтан оған кәдімгідей мән беріңіз дегім келеді. Енді ана ретінде мен психолог емеспін. Мен сізге кәдімгі кәсіби тұрғыда кеңес бере алмаймын, бірақ мен білген көргенімнен түйіп отырмын да, мән беріңіз, қазірден сіз дабыл қағыңыз. Ол бокспен айналысқанмен де оның бітім болмысының бәрі қыз екенін өзіне түсіндіруіңіз керексіз. Болмай жатса тіпті кәсіби маманға апарасыз ба, психологпен сөйлестіресіз бе? Өйткені егер бір сәл уақыт кешкісеңіз, кім біледі оның арты не нәрсеге айналатынын. Сондықтан кәдімгі жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Сөздеріңізді бүйіріп отырғыма айып етпеңіздер, себебі бізге мыңдаған қыз-келіншектерден көптеген сұрақтар келіп жатыр. Бір саңырақтың төңірегінде уақытымызды өткізіп алсақ, уақытымызға обалдық жасаймыз деп ойлаймын. Менің екі қызым бар дейді. Үлкен қызым 16 жаста, кіші қызым 10 жаста. Екі қызыммен де сырласамын. Жас ерекшелігіне қарай әңгімеге еркін тарта білгім келеді. Кейде сұрақтарымды қалай қоюды таппай сасып қынжыламын дейді. Кер бір сұрақ бар екен. Гүлшат апай, маған айтыңызшы, мен 15 жастағы қыз баламын. Менің мамамның мінезі қиын адам. Бірдеңе айтайын десем қорқамын. Еркелейді алмаймын дұрыстап. Ішімде көп нәрсе бар. Кімге айтам деген смайлегі бар десең. Хат жазсын. Егер былай тура бет-бе-бет отырып айта алмаса, кәдімгі ішіндегі ойының бәрін хат қап жазып қалдырып, бұл методикадан өткен біз. Сіздер үйде отырмыз. Сондай хат жазып қалдырып кетсін. Шешесі ол бәрібір қандай тік болғанмен де, бала ол баласы ғой ішінде. Баласының ішкі жан дүниесін түсінетін болады да. Не болмаса, жаңағы өзі араласып жүрген ортада кім бар? Нағашы, әпке, жаңағы сіңілдері сол арқылы. Бірақ жаңағы хаттың өтімділігі көбіректі, кәндей өзі анама хат деген сияқтығып, ол неден қорқатыны анасынан, қай мінезінен қорқатыны, не болып жатыр ішінде, нені айтқысы келетінің бәрін жазу керек. Жазып, кәдімгідей қалдырса, шешесі оқиды, сосын өзі түсінеді деп ойлайды. Балапан, сенің сұрағыңа жауап беруге тырысып отырмыз. Егер осы жаңағы апаң айтқан хат жазудан ешқандай жаңағы не болмаса, нәтиже болмаса, Гүлшат әпкеңнің Instagram желісі бар, тағы да жекесіне хат жазсаң, міндетті түрде сенің сұрағыңа жауап береді. Анашымен мен сөйлесейін. Бұның себебі бар. Иә, сөйтіп. Ол баланың қорқам деп отыр ғой. Қорқатына шешесі сұрақ қойса, ол қиын сұрақ қояды, өзінің қиын айтын. Соны саған әлі ерте оны білуге, сен оны неге қоясың деп ұрсып тастайтын шығар. Бетін қайтарып тастайтын шығарсыз. Қандай күрделі қиын сұрақ, тіпті ұятты сұрақ қойса дағы, қазақша айтқанда, сіз соған әдемілеп, түсінікті етіп, жауап қайтаруымыз керек. Сонда қыз қорқпайды, сонда сізге ол жақындап қайта ең қиын күрделі сұрақтарын қойып, жаман әдеттен алыс болуға тырысады. Бәрекелді. Шешесі тыңдамай отырған шығар, сол жаңа қызы, егер тура жаңағы апамыздың айтқаны рас қой енді, мамасының сондай қойған сұрақтарынан қорықса, соның бәрін анықтап жазу керек. Мама, мен сіздің мына сұрағыңыздан қаймағамын, маған мына сұрағыңыз ауыр тиеді деп кәдімгідей. Болмай жатса жаңағыдай хабарласыңыз, анаңызбен мен сөйлесемін. Ол хат жазуды дұрыс ол, енді психологтардың әдеті. Ал енді ол кісіге хат жазатын болса, ол кісі қызына ұрысып береді. Немене сен Көкшетауда Астанада жүрсің бе, маған хат жазып, неге келіп айтпайсың маған деуі мүмкін. Жоқ, олай қорқытуға болмайды, оны да көру керек, себебі жеткізуіне байланысты ол. Иә, сондықтан сіз қызыңызбен жылы-жылы сөйлессеңіз, жыланынан шығады дейді, қыз сізге жақындайды. Сіз қойған сұрағына ұрсып тастайтын шығарсыз. Анасы емес, қызы хабарласып отыр апа бұнда. Қызы ма? Қызы хабарласып отыр. 15 жастағы қызы ғой. 15 жастағы қызы ма? Мамам түсінбейді, қорқам дейді, қатал дейді. Мамадан қорықпау керек, маманы құшақтап тұрып сұрақ қой. Құр жай жанына бара салып, не отыра салып емес, мамаңды сыйпап, құшақтап, мама мен мынандай қиналып жүрім, мына сұраққа жауап таба алмай жүрім, қыздардан сұрайын десем ұялам, осыны айтшы маған түсіндірші десең, мамаң қуана-қуана түсіндіреді. Бәрекелді. Қыздарым телефон құшақтап, сонымен тұрат, сонымен жатат дейді. Бүкіл қызығы соның ішінде. Күшті сырластары да сол жерде сияқты. Бұл көптеген аналардың жүрегін ауыртатын сауал болып жатқан ақиқат, өйткені қыздары өздерінің аналарынан көрі жеке бір инстаграмдағы коуч, бір басқа психолог мамандардан кеңес алып отырғанда әлде қайда жөн санайды. Меніңше бой жетіп келе жатқан қыздардың көбісі солай сияқты қазіргі күнде. Бұл не? Үлкен алаңдайтын нәрсе ме? Не айтасыздар? Талғар ауданынанмын дейді. Және де тағы да бір телефон қоңырауы бар екен, қабылда бөлгерек, сосын жауап бере жатамыз. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Амансыз ба? Сіз үлкен апама қояйын деп едім сұрағымды. Қоя қойыңыз. Қоя қой. Жаңағы менің қызым бірінші курста 17 жасында. Үлкен қызым не істеген, студенттер жатақханада жатқанда қасындағы қыздармен келіспей солай ренжісіп жүрді. Сосын бастап маған айтып жатты, сөйтіп мама біздер сөйтіп ренжістік, ұрыстық деп. Сосын мен айттым, қызым сен өзіңмен қатар қыздар, ондай проблемаңды өзің шеш, маған өйтіп айта берме, мен оның барлығын уайымда отырамын, үйде отырғасын деп. Мен қазір 20-ға келді, бір баламен сөйлесіп жүр, білем сырттай, бірақ маған ештеңе айтпай, тұйықталып қалды мінезі. Өзі бұрыннан жуасет мектеп жасына. Қазір енді студент үшінші курс. Бірақ дәл қазір ештеңе айтпайды оны. Енді өйткені бірінші реттен өзіңіз бетін қайтарып тастадыңыз сұрақ қойсаңыз. Иә, мен білемін, қайтарып тастадым. Қазір сұрақ қойсам? Иә. Ендігі жерде студенттердің енді киім жөнінде де басқадай общежитияда ұрыс керісі көп болады ғой. Оны сізбен бөліскеніне сіз қуанып, өзіңіз шақылыңызды айтуыңыз керек еді оны ұрыспай. Ал енді қазіргі кезде қызыңызға өзіңіз жақындауыңыз керек. Мені осындай жігітім бар дейсің, оның тұрығандай, бойығандай, ойығандай, саған қандай қарым-қатынас жасайды, қалай сөйлеседі, болашақты қалай сөйлейсіңдер деп сұрақтар қойсаңыз, ол кәдімгідей оның жанына жағады. Мені сөйтіп қызыңызды өзіңізге жақындатып, алыстатпай оның сұрақтарына жауап беруге тырысыңыз. Әйтпесе қызыңыз алыстап кетіп, басқадай жолға түсіп кетуі мүмкін. Әуелі, мына қазақтың өзінде бағанасыз әлгі жартаңдау дегенде, мен мына жерде алып келіп едім. Оқып беріңізші, әкесіне ұлы сұрақ қояды. Әке қандай қызды алсам деп. Сонда әкесі айтады. Ұлым дейді, сыры терең, сиқы кетпеген, қолаң шашты, торын ал дейді. Сонда ұлы, ол жоқ болса қайтем дейді. Онда әкесі айтады. Қолы мырза, тілі сараң, ақ құбаның зорын ал дейді. Қараңызшы, мына тілі сараң. А мен бағанаға айтып отырған қосылайыққа тілін ашып, ашы сөйлетіп жүрген. Ол жоқ болса қайтем әке дейді, сонда әкесі айтады. Жаңағы қыздың дейді, өзі әппақ өңі, түсі, жаңағы ayday oymakday ağzı var, qaraqatday közü var, öngdüsün al deydi. Olcaq bolsa qaytem deydi. Onda deydi, ol aytad, mağan appak kızdı qıymadınız qoy deydi. Sonda akesi aytadı, qor ağarğanning məni bolmaz, жылтырауықтың дәні болмас деген екен. Содан ол рахметін айтып, кәдімгідей өзінің ойын өзгертіпті дейді. Қараңызшы мінекей. Ал енді осыған қарағанда жігіттер деген мына сырға тағасыңдар, мінекей сырға тағып отырсыңдар. Жігіттің қызды сынайтын жағы көп. Сол сырғаның діріленен қыздың бойындағы жаңағы сезімді біледі. Сырғаның дірілінен, оның жүрегінің лүпілін естейді сол сырғадан. Иә. Міне осыны біздің қазақ атамызда айтып кеткен. Енді бір айтатын нәрсе, мына жаңағы қандай қыз дедік қой. Біздің қазақ ата-бабамыз қыздарды әдепті арлы қызы деп бөлген. Қазір қыздарды ой ол әнші, анау биші, анау бизнесмен, анау кәсіпқой, анау сатушы деп бөледі. Міне сонда жаңағы былай бөліпті. Бірінші жаңағы қызды ақылды, білімді қыз деп. Екіншісін әдепті, арлы қыз деп. Үшіншісін іскер қыз деп. Яғни іскер деген қиын істен амалын тауып, содан шығу жолын көрсете алады. Смер қызы дейді. Бұл жаңағы саусағынан гүл тамған, кесте тігетін, кілем тоқитын, қараңызшы саусағынан гүл тамған дейді. Ақылсыз, білімсіз қыз дейді. Бұл адамгершілігі, әдептілігі, не екенін білмейтін қыз дейді. Ал енді жалқау олақ қыз дейді. Ол қандай қыз? Еңбек етуден ерінетін, жаңағы көп ұйықтайтын, тамақты көп ішетін дейді. Бұнан қараңызшы, қыз бала тамақты аз ішу керек екен. Сұлу қыз дейді. Сұлу қыз қандай болу керек? Сұлу қыз көркем, мінезді, өзі пысық, сөзі өткір, өріскелдікті сүймейтін, болмашыға күйіп піспейтін. Бұнан қараңызшы, осыған тәрбиелеген. Болмашыға күйіп піспейтін. А біздің қыздарымыз күйеуге шыға салып, не болса соған ашуланып, ақырға ажырасып шығады ғой. Баппен сөйлеп, ісі тиянақты, сөзі салмақты, көз жанары өткір. Бет әлпеті бал-бұл жанған, жүзі жылы, тәні шымыр, шырайлы. Міне осындай қазақ қызын, қазақ ата-бабамыз сұлу қыз деп айтқан. Міне ал қазір қандай қыздарды сұлу дейді? Кірпігін жабыстырған, ерінің жаңағы ота жасатып, дүрдейтіп, үлкен жасаған. Міне осындай қыздарды ер балалар сұлу деп соларға көбірек жүгіреді. Бәлкім сұлулықтың критериялары өзгеріп кетті ме? Сіз өте керемет дүниелерді айттыңыз апа, және де эфиріміздің аяқталуына тағы да бір енді 5-6 минут қалған екен. Мына бір сауалды тағы да көрерменнен келген WhatsApp желісіндегі оқып кетсем деймін. Сәлематсыз ба дейді, менің 7 қызым бар, машалла. Қыздармен тіл табыса алмаймын, кейде қорқамын, қашырып алам ба деп жанымнан. Шымкент қаласынан екен. Неге тіл табыс алмайды? Егер 7 қыз бар болатын болса, ол тәрбиелеу анаға оңай. 7 қызға үйдің жұмысын бөліп беру. Әрқайсының өзінің қызығуына байланысты, өзінің әлі келетіғынына байланысты. Мінекей мен мынау Ақан Серінің өлеңін сізге оқып берейін, сол сізге көмек болар. Бірінші бір қыз, 7 қызды айтады Ақан Сері. Сол сіздің 7 қызыңызға тура келетін шығар. Бірінші бір қыз келер ақшамаңдай, жамағат үлкен кіші мақтағандай. Анадан туған анақ болып дана, әлінші жақсыларды жақтағандай. Міне бір қызыңыз осындай шығар. Екінші бір қыз келер тілі жорға, ұқсаған жұмақтағы бейне қорға. Жарасар құлағына алтын сырға, дірілдеп жүрегінің лүпіліндей. Үшінші бір қыз келер қара шашты, Külüm köz, oyma ağız kıyğaş kastı. Otırar ağa jan dep kari jazdı. Törtінші bir kız keler kara торы, bulgaktar şekesine takkan şoğu. Özüsün özü bilmey jurtqa külür. Bilinip jürse dağı nazik jolu deydi. Qarangızшы. 5-ші bir kız keler, surşa jaydaq. Otırar taukelge belim baylap. Köngülü jas karını birdey körüp, näpsini semirtedi, mayday şaynap. 6-шы bir kız keler tolq sarı, boyuna teң келмейді жанның бәрі. Layıqtı özüne teң tappagan soň, ketpeydi kökürögünen kaygı kesir. 7-шы bir kız keler alım salım, bolganda moynu kısqa şaşı kalın, әр қашан осындайға кез келеді, қашаннан арылмаған соры қалың дейді. Қараңызшы, енді қыздарыңыздың бірімен бірі араласқанда мінезі осылардың қайсысына ұқсайды. Міне осылай өзіңіз әр қайсысына сол мінезіне қарай тіл табуға тырысыңыз. Бәрекелді, рахмет, өте керемет сөздер айтып жатсыз, әр сөзіңіз алтын, әр сөзіңіз олжа болып жатыр. Ақан серінің сөзі ғой, 7 қызы бар, 7 қыздың. Оның өзін қандай әдем етіп жеткізіп отырсыз. Енді Гүлшат ханым, сізге бір сұрақ па, жоқ әлде бір неме енді өтініш бола ма? Жалпы кейде қыз баласының анасынан алыстау, керісінше әкесіне көбірек жақындау, көбірек сырласатын сондай бір отбасылар болып жатады. Осы хақында айтып, өзіңіздің қазақтың аяулы маңдай алды қыздарының бірі ретінде эфиріміздің аяқталуына 2 минут қалды. Себебін мен анығын білмеймін, ол неге әкеге жақын немесе неге шешеге жақын екен. Онда енді психолог ханым айту керек шығар. Мен жаңа біраз сұрақтардың іштей келісіп-келіспей отырдым, жауабына сырласыңыздар. Бастысы қорқпай балаларыңызбен сырласыңыздар. Содан кейін бұндай ұрыс, бұндай келіспеу менің ғана отбасымда деген ойдан арылыңыз. Бүкіл отбасындағы бар дүние. Себебі мен де құрбыларымнан сұрайын. Сендер қалайсыңдар балаларыңды? Сен көлеке саспа. Біздің үйде осы проблема бар, бірақ біз осылай шешіп жатырмыз деп. Баламен сырласыңыз. Ішкі жан дүниесін түсінуге тырысыңыз. 7 қызы бар ана, сіз де әр қайсы үлкен қызыңызбен көп сырласыңыз. Ол кішіге тәрбие, алдың қарба қайда барса, соң қарба сонда дейді. Балаларыңызға жаныңызды ашудан қорықпаңыз. Жаңа біреу айтып жатырға жігітпен жүреді, бірақ маған айтпайды деп. Сіз өзіңіздің жас күндегі жігітпен қалай жүргеніңізді, оның әкесімен қандай сезімде болғаныңызды, қалай көргеніңізді анықтап айтсаңыз, мен сенімдімін, қызыңыз ашылады, ішкі жан дүниесін айтады. Сырласудан қорқпаңыздар. Сол. Енді аяқтайық. Осымен біраз тілегіңізді айтыңыз, сонымен эфирімізді жабайық. Енді тілек ана қандай болса, анасына қарап қызын ал деген ғой. Сондықтан бәр сын анаға келеді. Аналар, қыздарыңызды өз бойыңыздағы жақсы қасиетіңізді сіңіре білуге тырысыңыз. Қызыңызды алыстатпай, бөтен біреудің ақылына ергізбей, өз ақылыңызбен, өз жолыңызбен, ата-баба әдетімен, әдебімен ивалы, инабатты қыз өсіруге тырысыңыз. Рахмет, Алла разы болсын, сіздерге сұхбатымызды сырлы еттіңіздер. Қыз баланың бойында әдеппенен ибалық ұшырасып қалып жатса, бірін-бірін жасырынқырап тұрады дейді. Қыз баланың бойында ашықтық пен абайсыздық ұшырасып жатса, бір-бірін асырыңқырап тұрады дейді. Қыз бала өрсіңіз де тынсыңыз кеңейсін деп тілейміз. Ол үшін қыз балаңыздың бесігін тербететініңізді дұрыс таңдаңыз, дұрыс сөйлейік, дұрыс ойлайық, дұрыс өмір сүрейік. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.